Қоғам игілігіне берілетін нысандардың сапасын жеке бақылауыма аламын. Бүгін Қордайдағы бірнеше маңызды орынды аралаған аудан әкімі осылай деді. Тиісті мекемелерге тапсырма берген аймақ басшының жұмысын әріптесім анығырақ жеткізеді. Аудан басшысы Бекзат Болатбеков атбасын әуелі орталық стадионға бұрды. Былтыр сәуірде құрылысы басталған мұндағы жұмыс қазір 65%-ға біткен. Әлі де атқарылар шаруа аз емес. Соны ескерген аймақ әкімі жауапты мекемеге бірнеше міндет жүктеді. 2025 жылы келісімшартқа отырылды. Мердігер компаниясы анықталды. Бикбилдың BS деген компания, сол компаниямен 460 миллион теңге сомасында келісімшарт жасалды. Бүгінгі уақытта қазір таңда жұмыстың 65% орындалған. Өзіңізді білетіндей бүгін аудан әкімі тағы да тапсырма берілді. Сол тапсырмаға сәйкес, Құдай қаласа, осы тамыз айында аяқтауға жоспардамыз. Айта кету керек, аталған спорттық объект бір ғана футбол ойынына арналмайды. Оның көп функционалды болып, ел игілігіне сапалы қызмет етуі басты назарда. Кездесу барысында біздегі нысанның ішінде толығырақ қандай өзгерістер болады, қосынды жұмыстар мәселесін қарастырдық. Және де оны алдағы болашақтарда тағы да нақтылай береміз. Қордай халқын қуантатын келесі нысан Достық үйі. Ауылдағы Батыс тұрғын үй алабында бой көтеретін бұл кешенді ғимарат мемлекет басшысының тапсырмасы негізінде іске аспақ. Жауапты өкілдер аталған объектте 6 ұйымды орналастырудың жоспарда барын айтты. Қордай ауданы Достық үйі салу мәселесі бойынша республика қаражат есебінен осы жылға 1 миллиард теңге қарастырылған. Мердігер анықталды. Бином компаниясы мердігермен келісімшарт жасалды. Құрылыс жұмыстары 15 сәуірде басталды. Қазіргі уақытта жертөле жұмыстары дейміз, земляный работы. Сол жұмыстары толық атқарылды. Құрылыс басына барып жүріп жатқан жұмыспен танысқан аудан басшысы ең бастысы сапа дегенді алға тартады. Аталған нысандарды ел игілігіне уақытылы беру де күн тәртібінде. Мадина Оқас, Еркебұлан Болатұлы, Қордай 24 Ньюс.